Жана күннен жақсылық күткен ағайынға ассалаумағалейкум дейміз. Бүгін наурыздың үші қасиетті жұма. Ендеше бүгінгі күннің айтулы оқиғаларымен таныс болыңыздар. Үшінші наурыз дүние жүзілік жазушылар күні. Сондай-ақ 1995 жылдың дәл осы күні Түркменстанның Ташхоуз қаласында Орталық Азия мемлекеттері басшыларының арал проблемалары жөніндегі кеңес өтті. Біздің айтарымыз осы, әрі қарай тілшілеріміз жалғастырсын. Бүгін дүниежүзілік жазушылар күні әлемнің 130 елінде аталып өтеді. Оның ішінде Қазақстан да бар. Бүгін Жапонияда қыздар күні. Күншығыс елінде Наурыз дәстүрлі түрде қыз келіншектер айы саналады. Бүгін 3-ші Наурыз Мысыр Араб Республикасында спортшылар күні. Жыл сайын атап өтілгенімен ресми мерекеге жатпайды. 3-ші Наурыз 1995 жылы Аралды құтқару халықаралық қоры құрылды. Бүгін Қырғызстанда мемлекеттік байрақ күні. 2009 жылы 10 маусым күні Қырғызстан Республикасының мемлекеттік байрағы туралы жарлық аясында бекітілді. Мерей Зейнеш, жас әнші, Нью-Йорк қаласында өткен фестивальдің гран-при егері. Австралия, Канада, Франция және Жапонияның дарынды әншілері қатысқан ән байқауында ерекше дауысымен ән орындау мәнері бойынша жеңімпаз атанған. Жас талант тырнақалды туындысы небәрі 17 жасында өмірге келген. 2011 жылы Оңтүстік Кореяда өткен дүниежүзілік поп-фестивальдің жүлдегері. Қайырлытан, студия қош келдің. Қайырлытан. Өз басыңыз біздің бағдарламаның жиі көресіз бе? Болады. Көрем. Енді қандай баға бересіз? Өте жақсы бағдарлама. Болады дегенге қарағанда бір кейде көретін сияқтысыз. Кейде ғана көремін. Ал соған қарағанда ұйқыны жақсы көресіз. Түске дейін ұйықтайтын сияқтысыз. Жоқ, одан ерте шығып кетемін сіздердің бағдарламаларыңыз. Басталмай тұр. Тамаша. Мерей, өнер жолына қалай келдің? Негізі өнер жолына 12 жаста келдім. Бірінші кіші өнер жолына десем, өйткені музыкалық мектепке 12 жасымда түстім. Ал бірақ шыны былай айтсақ, Алматыға Жүргенов атындағы өнер академиясына 2010 жылы бірінші курсқа түскенде сонда келдім деп айта аламын. Біз де көрермендеріміз де шығармашылығымен жақынырақ танысайық. Қандай бағыттағы әнді айтасың, қандай әндерің бар, бейне баян бар ма қазір? Сол жайлы айтып берсең. Эфирдегі бейне баян, 3 бейне баяным бар. Ақырғысымен жақында шықты, осы Нью-Йорк қаласында клипін түсіріп, өзім режиссер етіп, қазір шығардым. Дәл қазір осы уақытта ол жүріп жатыр. Оны тамашайласыздар. Жәнегде алдында тағы өлеңім бар, ол Семеммен деген және Офлайн тентек деген. Өзім айтатын бағытым, мен 3D музыканы жақсы қалайым, өзім 3D ансамблмен жұмыс жасайым, VIA-мен өзіммен бірге ойнап, сон 3D дауыспен ғана жұмыс жасайым, сондайды қана қалайым. Жанды дауысты айтасыз ғой? Жанды дауысты, өйткені енді музыка деген сол үшін музыка ғой, жанды дауыс шын сезімді сол ғана бере алады деп ойлаймын. Қандай жанрдан айтасыз? Поп. Поп мюзик қой бәрімізде. Тамаша. Продюсерің бар ма? Продюсерім жоқ. Өзімді жылжытып жүрген, бәрін жасап жүрген өзім. Өзімнің ошибкаларыман, үйреніп қателіктеріме өзім тіреніп, бірақ енді продюсер іздеген шығарсыңдар басында, о басында. О болған шығар енді баяғыда. Ал қазір енді өзіміз жасап. Ал не себепті продюсермен жұмыс істегің келмейді? Әр адамның өзінің жолы басқа деп айтады ғой. Сол үшін енді өзімді жолым өзім былай келе жатырмын деп өзім жүрмін сөйтіп. Тамаша. Енді өнердегі жалпы аға әпкелер деп айтып жатамыз. Солардың ішінен кімді үлгі тұтасың? Өзім былай айтқанда жұмыс жасап көрдім. Кезінде біз қазіргі 91 деп шығып жатқан топта болдым. Біз кезінде Кейт оф Айдлс деген проект болдық. Одан өзім қараған бойынша өзің жүрген дұрыс деп ойлаймын. Өз басыма. Бұлай еліктейтін болсақ, аға неміз болсақ, өзімнің ұстазым бар Люция Тулешова, Люция Қажғалиевна деген. Ол Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі. Ол менің ұстазым.
O kişini özüm kadağalayım, o kişini özüm so önerdegi özümünün apam deyip sanayım. Sol kişini ülkü tutasın. Ya, sol kişi özümünün akademiyanın kezinde özü alğan, özü klasını alğan, özü oqıtıp bitirgen. Бүгінгі күнге дейін үш бейнебаян жарық көріпті, ғаламтордан табылатын шығармыз. Ғаламтордан және теледидардан. Көрермендер қандай баға беріп жатыр? Енді жаңа бағыт ашылып жатыр деп ойлаймын, өйткені енді әр әртістің пікірлерін оқыған шығарсыз, не деп жатыр? Ұнап жатқандар да бар, ұнамай жатқандар да бар, бірақ маған ұнаса да, ұнамаса да ол маған әңгіме, ол маған пиар сол үшін. Мен әр пікірге өзім, әр пікірге мен мәзбін. Сынға қалай қарайсыз? Ренжімейсіз бе? Жоқ, ол деген әр адам, мың ой деп айтамыз ғой. Жақсы. Мен де дұрыс тұрсыз. Иә, болашаққа жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Болашақта жоспарларым көп. Әзірше келесі жылы мына Новая волна деген конкурсқа бару пландарым бар. Одан кейін мен Қазақстанда жақсылап тұрып, ары қарай шетелге, біздің Азия мемлекеттеріне шығуға ойым бар, жоспарларымыз бар ондай. Тамаша. Олай болса, Мерей, біздің таңғы көрермендерге айтар тілегің болса, мархабат. Күндеріңіз сәтті өтсін, және де бәрі жақсы болсын. Бәрекелді. Сапалы музыка тыңдаңыздар. Тамаша. Толықтай келісеміз. Бағдарламамызға келіп, сұхбат бергеніңізге рахмет. Сәттілікпейміз. Қымбат көрермендер, біздің бағдарламамызды одан әрі қарай бейне материалы жалғастырады. Экраннан алыстамаңыздар. Жаңа ғана қайнаған кофе сіздің күні бойы сергек жүруіңізге септігін тигізеді. Әлемде миллионнан астам адам таңын кофемен бастайды. Гонконгта шаймен араласқан кофенің бар екенін білесіз бе? Жаңа күн бағдарламасында таңғы кофе айдары келіп жетті. Бізбен бірге Самат Кердері. Қайырлы таң, Самат. Қайырлы таң. Өзіңіз жалпы, таңды кофемен бастайсыз ба әдетте? Әрине, өзім әр таңды кофемен әдетте күнде. Кофенің қай түрі ұнайды? Өзіңізге ұнайтын? Латте. Жалпы, ән айту қай кезден басталды? Ән айту өзім бала кезімен негізі мектеп табалдырынан бастап. Мектептен бастап, сол әнші балапан конкурстарына қатысып, сол кезден басталды. Негізі кез келген бір әншінің өнер жолы осы бір кішкентай қадамдардан басталатын сияқты. Одан кейін қандай сатыларға көтерілдіңіз? Мен негізі сол былай әндер жаздырып 18 жастарымда, 17 жастарымда бастадым. Сол былай үлкен сахналарға шығып, концерттерге 18-17 жастарым сезбесем. Жалпы ән айту ол туа біткен қабілетті немесе білімнің арқасында келген дүние ма? Қалай есептейсіз? Маған негізі анамнан нағашы жақ дейді ол, нағашы дейді ол, нағашыларымнан тараған өлім. Анамның туған ағасы гитарадан ойлайтын. Сол кісі негізі көп себепкер болған, сол кісі маған өзіме кішкентай кезімде гитарамен тартады. Сол кісімен қызық қасында ән айтып, сол кісімен бірге ән айтып өстім. Жалпы өзіңіздің шығармашылығыңызға тоқталайық. Қандай әндер бар, бір әніңізге нақтырақ тоқталып айтсаңыз? Менің негізі осы күнге дейін жазғаным бір 10 шақты әнде болды. Негізі өзім жақсы көретін әнім мен лирика дейді ғой. Лирика әндерде көп, махаббат туралы әндер көп менің репертуарымда. Білмеймін, өзіме сондай табиғатыма сондай әндер жағады. Сәт шыққан әндерім осы жақында бір шаттық күлкім айда деген әнім шықты. Сол әнде бойым бір жақсы сәт шыққан. Тарихына тоқталайықшы, бұны бірі білсе, бірі біле бермейді. Қалай дүниеге келді жалпы? Қалай таңдап алдыңыз әнді? Бұл әнді менің өзім досым бар. Алпысбек Оңайбайұлы деген композитор жігіт. Сол досымның әні, ол әннің тарихы бар. Өзінің қызымен жүрмей қалып дейді ол айтқанда. Түсіне кірген бұл ән. Өзінің ұйықтап жатқанда түсіне кірген. Кәдімгідей түсіне кіріп, ұйықтан оянып, сразу фортепианоға отырып, жаңа қайырмасын жазып, сол ойдан солай шыққан бұл өтіп. Әр кез басқа әнде ұқсап, бұлай шыға салмаған әнді. Алда қандай жоспарлар бар? Немен айналысу, клип деген сияқты әндер? Алда жоспар әндер жазу тағы да. Және жаңа айттым, ұшаттық күлкімді деген әнімен бейнебаян
түсіреміз деген жоспардамыз. Жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта көріп жатарса, бұйырса сапалы бір бейнебаян шығады деген үміттемін. Бір әніміз дайын тұр, уже дайын болып қалды. Соны бұйырса Бауыржан Ретбаев деген әншімен осы жақын арада жазып жатырмыз. Енді біздің көзі қарақты көрерменге қонаққа деп сұрайық. Өзіңіздің репертуарыңыздағы жаңа жоғарыда әңгіме қылған Шаттық күлкің қайданы тағы бір тыңдап жіберейік. Қоштаса енді күтім кімімді, бәрі де аяқ асты бүрінді. Күндіз ой маза бермей жаныма, сағыныш орлап алды түнімді. Шаттық күлкің қайда жаным, ау қайда тербейтін мені. Құшағыңды жайда сол сөзің қайда кел дейтін үнің. Сезімімді сезбей өзіңді көздей үміт үзбедің. Жарқын жүздерің неге бізде барша көрерменге таңғы тілегіңіз болса. Күндеріңіз сәтті өтсін деп тілеймін бүгінгі күніңіз. Күніңіз бүгінгі нұрға да болсын, жақсылыққа да болсын. Бізге Саматтың тілегіне қосыламыз құрметті көрермен. Сіздің де күндеріңіз шуақты, қуанышқа толы, бақытқа толы күн болсын деген тілек білдіреміз. Келесі кездескенше. Баршаның бас ауруына айналған баспана мәселесі мүгедектерге де жат емес. Оларға пәтер қандай жағдайда және қашан беріледі? Заңгерден сұрайық. Қайырлы таң, Нұржан. Қайырлы таң. Елімізде қандай жағдайда мүгедектерге пәтер беріледі? Енді қазір шын мәнінде барлық адамдардың осы мүліктік жағдайы өте қиын жағдайда. Сондықтан енді соның ішінде мына Қазақстан Республикасының өзіміздің кейбір белгілі бір мәселелермен болсын, өзінің денсаулығына байланысты мүгедектікке шығып жатқан азаматтарымыз бар. Сол азаматтарға біздің мына конституциямыздың да 28-ші бабында өзі көрсетіліп, аталып көрсетіліп кеткен, яғни кез келген азаматтың жаңағы денсаулық жағдайына немесе басқа да жаңағы жағдайларға байланысты өзінің жаңағы денсаулығынан айырылып мүгедектікке шығып жатса, яғни әлеуметтік қорғалуға жататын азаматтар болып есептеледі. Ол әлеуметтік қорғалу дегеніміз не? Ол мемлекет тарапынан, яғни сол азаматтарға өзінің жаңағы санаттарына байланысты, яғни мүгедектіктің топтарына байланысты. Мысалы, қазір бізде бар ғой Қазақстанда 1-ші, 2-ші, 3-ші топтағы мүгедектер деп жатады. Соның ішінде бірақ та біздің мына 2005 жылы 13 сәуірде қабылданған заң бар, яғни әлеуметтік жаңағы қорғау туралы. Сол заңда нақты аталып көрсетілген. Ол жерде мына біздің осы баспана мәселесі де жақсы қарастырылған, яғни ол мына тұрғын үй жаңағы мәселесі туралы біздің заңда ол жерде де өзінің белгіленген шарттары бар. Яғни ол жерде 1-2 топтағы мүгедектер міндетті түрде кіреді. Бұл енді қазіргі кезде қалай жүзеге асып жатыр деген сұраққа жергілікті өзінің атқарушылы органдар бар. Яғни ол адам, мүгедек адам мүгедек деп танылғаннан кейін өзінің тұрғылықты жері бойынша сол жердің жаңағы атқарушы органдарына барып жаңағы арызданады. Яғни ол арызданғанда өзінің белгілі бір құжаттар жинайды. Сол кезде бұл азаматтарға мемлекет тарапынан берілу керек жаңағы баспаналар заң бойынша берілу керек. Енді ол жерде ол заңда да мүгедектердің құқықтары жақсы қорғалған. Ол кезде ол азаматтарымыз өзі таңдау құқығы бар. Яғни пәтердің жаңағы қандай қабатта орналасқаны, немесе ол мүгедек адам мысалы жаңағы аяғы қолы болмайтын болып жатса, ол жерге қалай шығуға болады, жаңағы өзінің арбасы жүре ала ма, сол мәселенің бәрі қарастырылған, сол бойынша оның таңдау құқығы бар. Сондықтан кез келген азаматтың құқығы қазіргі уақытта қорғалып жатыр, тек қана өздері жаңағы өзінің тұрғылықты жері бойынша арыздану керек. Енді пәтер беру мен алудың негізгі талаптарына тоқтала кетсеңіз. Енді пәтер мен беру алу деген бұл жерде жалпылама жаңа айтып отырмын, конституциямызда да немесе жаңа әлеуметтік қорғау туралы заңда да көрсетілген, бірақ нақты бұның талаптары біздің жаңа тұрғын үй туралы заң бар.
сол заңда өзінің көрсетілген ережелері бар. Сол ережеге сәйкес, яғни өзінің кез келген құжаттарын, мысалы ол мүгедектікте қандай топқа жатады, және де ол жерде немесе мысалы жалпылама жазылған күйдің өзінде ол жерде мүгедектіктің мүмкін кейбір жағдайда жазылады, асыраушысынан айырылған немесе сол өзінің жаңа мүгедек баласы бар жағдайы, соның бәрін жаңағы өзінің тұрғылықты жері бойынша жаңағы атқарушы органдарға барып хабарласса, ол кісілер барлығын түсіндіріп береді. Немесе егер де оның құқығы бұзылып, жаңағы айта кететін жағдай, осы атқарушы органдарымыз немесе оны арызын қабылдамай жатса, немесе осы өзінің мүгедек адамдарымыз барып жаңаға хабарласқан жердегілер ол кісілер тыңдамай жатса, құқығы бұзылып жатса, ол да заңда көрсетілген, яғни әкімшілік құқық жауапкершілікке тартылады ол кісілерді. Сондықтан бұның барлығы заңмен қатал қаралған, тек қана өзінің ережесіне сәйкес ол кісілер жүгіне алады, арыздан алады, сол арызына сәйкес ол кісілер жауап алады. Ал егер одан тіпті бұзылып жатқан жағдай болатын болса, қазір бізде мына Қазақстан Республикасының жаңағы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігі бар. Жергілікті әр жерлерде, әр ауылдарда, аудандарда соның өзінің бөлімшелері бар. Сол жерге хабарласса, ол кісілер құқығын қорғауға олар көмектеседі. Пәтер алуға ниетті мүгедектер қандай құжат жинау керек, және де қайда бару керек? Нақты көрсетілген жаңа тұрғын үй туралы біздің заңымыз бар, Қазақстан Республикасының өзінің. Сол заңда өзінің бөлек-бөлек жігімен көрсетілген, яғни қандай да құжаттарды әкелу керек. Сол өзінің несіне жаңағы тобына байланысты. Енді қазір тізіп айтып берсеңіз. Қай топта? Мысалы, енді бірінші кезекте ол жаңағы көлік. Көлік болғанда ол кісі қандай топтағы мүгедек, ол жаңағы санат дейді ғой, категорияға қай категория кіреді ме, кірген жағдайда қандай құжаттар бар. Енді бірінші кезекте арызданады, арыз жазу арқылы, ол өтініш, бірінші өзінің өтініш жазады. Сол өтінішке байланысты ол кісіге жаңағы не тізім, перечень дейді ғой, документ. Сол документ бойынша ол кісі өзінің барлық жаңағы құжаттарын өткізу керек, яғни дәлелдеу керек ол қандай топтағы мүгедек. Бірақ бірінші екінші топтағы мүгедектер ол қазір бізде осы пәтерге ие болып жатқандар да бар. Сондықтан оның өзінің жергілікті атқару органдары мемлекеттік бюджеттен бөлінетін жаңағы үймен қамтамасыз ету керек деп заңда жазылған. Нұржан, рахмет, енді студияға келіп осындай пайдалы кеңестеріңізбен бөліскеніңіз үшін. Жақсы, күніңізге сәттілік тілейміз. Рахмет. Сау болыңыздар. Кескіндеме өнері өз алдына әдемі жанр. Ал майлы қалам мен қағаз бетіне емес, темір мен тасқа, не болмаса еденге төсеніш болатын линолеум бетіне салынып, кейіннен ақ параққа көшірілетін суреттер тіптен көздің жауын алатын ерекше өнер туындысына айналады. Бүгін біз сіздерді суретті басып шығарудың өзгеше техникасы эстамппен таныстырамыз. Эстамп деген материалдан жасау деген мағынаны білдіретін, өнердің жеке бір бағытына атау болған сөз. Қарапайым тілмен айтқанда, мағынасы бейнені белгілі бір материал түрінің бетінен қағазға көшіру әдісі дегенге саяды. Оның үш түрі бар: литография, афорт және линогравюра. Литография тәсілі арқылы алдын ала беті құммен тазаланған, тығыздалған әктастың жылтыр бетіне майлы қарындашпен салынған кескінді мына құрылғының көмегімен қағаз бетіне көшіруге болады. Графиканың ішіндегі ең қызықты әрі қиын түрі литография. Өңделген тастың бетіне литографияға арналған бояу жағылып, станоктың ауыр тасының астында қағазға басылады. Мына станоктың жасы бір ғасырдан асқан. 1893 жылғы бұл құрылғы кезінде Германиядан әкелінген. Бүгінде бұл өнер түрін дамытуға деген қызығушылық әлем елдерінде өте жоғары. Біздің еліміз ТМД көлемінде станоктық графиканың барлық үш түрінде оқу бағдарламасына енгізіп, осы салада мамандарды дайындайтын санаулы ел дердің қатарына кіреді. Станоктық графиканың келесі бір бағыты афорт деп аталады. Мұнда алдын ала дайындалған суретті инелердің көмегімен мыс, цинктан тұратын темір тақтайшалардың бетіне салып, бояу жағады. Сонан соң дымқыл қағазды артық бояудан тазартылған темірдің үстіне қойып, станоктың астына салады. Сонда темірдегі сурет бояумен бірге қағазға көшіп, әдемі картиналар туындайды. Графика мамандығы ол бұрыннан келе жатқан мамандықтардың бірі болып саналады. Соны Европадан келген бұл мамандық. Бұл мамандық өзінің сан түрлі техникалармен ерекшеленеді. Соның ішінде афорт техникасы өзіме қатты жақын. Станоктың көмегімен бұл жерде бір ғана сурет қана емес, бірнеше, даже 50-ге жуық суретті алуға болады.
Біз әңгіме қылатын үшінші бір әдіс линогравюра. Бұл гравюраның алдыңға аталған бағыттардан кештеу 20-шы ғасырдың басында пайда болған жаңа түрі. Орындалу техникасының алдыңғыларынан аса айырмашылығы жоқ. Материал есебінде линолеум қолданылып, оның бедері пышақпен ойылып орындалады. Арнайы станокта бояу малынған материалдың мазмұны қағаз бетіне көшіріліп, жаңа бір шығарма дүниеге келеді. Түрлі түсті суреттерді алу үшін әр түстің қағазға көшірілу процесін жеке-жеке орындау керек. Кейде әр түрлі бояулар араласып, жаңа бір ерекше түстер туындап жатады. Бұл да осы жанрда салынған суреттердің өзіндік артықшылығы дейді мамандар. Динара Тілеубек, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Эфирде жарқын таңның кепілі Жаңа күн. Тек біздің бағдарламада сіздер пайдалы кеңестер мен тың ақпараттарға қанық бола аласыздар. Ендеше кәдеңізге жарайтын қажетті дерекке толы келесі бейнематериалды назарларыңызға ұсынамыз. Халық бұл қойылымды ұзақ күтті. Өнер жанашырлары оның сахналануы заңды құбылыс екенін түсінді. Міне, көптен күткен оқиға Астанадағы Қалибек Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық музыкалық драма театры көрермен назарына Әміре драмасын ұсынып отыр. Халқымыздың бір туар перзенті, бірегей әншісі Әміре Қашаубаев туралы қойылым сонау 1925 жылы Париж аспан астында қазақ әнін әуелетіп тыңдарманның құлақ құрышын қандырған сәтінен басталады. Бұл концерттен соң ән шырқағанда дауысы Алтайдан Атырауға жететін Әміреге Еуропаның өнерсүйер қауымы арнайы келіп таңданысын білдірді. Дәл осы кезде ән әлемінің патшасы мен алаш қозғалысының қайраткері Мұстафа Шоқайдың тарихи кездесуі болды. Шоқаймен кездесу. Мұстапа Шоқай. Қаталып бар. Қалтасын салып емес. Бәтеңкесінің табанына ұлтарақтың астын салып қаталып бар. Соны беру, сондай қатты және де алып келу Мұстапа Шоқайды. 10 күн бойы Мұстапа Шоқайдың қасында жүрді. Сағыныштың құшағында жүрген 19 жылы эмиграцияға кетіп қалды. Мүмкін Мұстапа Шоқайда бұны құшағынан босатқысы келмеген болар. Сонда келгеннен кейінгі тағдыр. Бірнеше жылға созылған қиянат. Тобыр мен тұлғаның, өмір мен өнердің, аманат пен қиянат ұғымдарының қақтығысы бедер алатын Рахымжан Отарбаевтың сиясы кетпеген Әміре драмасы режиссер Нұрлан Жұманиязовтың қолтаңбасымен әдемі үйлесім тапқан. Бір системаға, тіпті құрылымға, мемлекетке қауіп төндіретіндей ол не істейді деген ойлар ол көптен мазалады. Әміренің тағдыры мені бір көп ойланған, ішінде толқып жүрген ізденісте болған тақырып. Соны енді Рахымжан Отарбаевқа өтініш істедік жазуға. Өйткені оның Мұстафа Шоқай туралы пьесасында Әміре бір кішкене ғана көрініс табады. Содан енді мынандай дүниеге шықты. Пьесада бір адамның, бір үлкен тарихи тұлғаның бір жалт еткен бір шағын ғана қалып шығыс. Не? Дегенмен қолымнан келгенше, ақыл парасаты жеткенше, шама келгенше осы бір сәтті қамтуға тырыстым. Иә. Әйелі Оразке, кішкентай балалары, Ахмет Жұбановқа аманаттайтыны, өзінің кететінін білетіні, қауіп қатердің үстінде жүру. Ал анау шырқыраған әні, әрбірдің соң отырған дауысы, көрген қорлығы ақыр салып кетті ғой. Міне осыны көрсетуге тырыстық. Туындыда ән патшасы Әміре мен асыл жары Оразкеннің арасындағы сыйластық, Оразкеннің Әміреге деген махаббаты, Әміренің Оразкені сол заманның ащы шындығы мен қиындығынан қорғауға барынша тырысқаны көрініс табады. Өзінің қиналғаны аздай, егер де осы бірде бір адамға осын
Sizde Emre'ni bulay tergüde bulan aytsan olan da bükül janı yana tiyettip. Bu en keremet sonunda bir söz var. Men en bastır ölüm ben adım et. Ola janı yanda aman esin alt kılı ışın. Sütüp 7 yıl ol әйелін де жасырат, туған туыстарын жасырат. Басты рөлде Қасымхан Бұғыбай ойнайды. Бірегей тұлға ерекше, дауыс иесі Әміренің образын сомдау мен үшін бақыт. Оған қоса үлкен міндет, жауапкершілік дейді ол. Сондықтан актер рөлге кіріспес бұрын ұзақ ізденіс үстінде жүргенін айтады. Бір байқағаным, әндерді айтқан кезде жоғарғы нота барғанда қиналыс байқалмайды. Мен жаңа айттым ғой, әрине, Әміредей болу мүмкін емес. Өйткені ол кісі шынымен де аңыз адам болды. Ерекше талғысы болды, ерекше талант болды. Ізденіс көп болды, көп қиналдым. Енді спектакль болғаннан кейін бір жерінен ұтамыз, бір жерінен ұтыламыз. Жақсы пікірлерді айтылады, жаман пікірлерді айтылады, көш жүре түзіледі. Әр спектакль болған сайын бір жаңалық қосып отырамын. Спектакль аншлагпен өтті. Көрермен актерлік құрам мен шығармашылық топты қошеметке бөледі. Әміре қойылымы жүректерге жетті. Қайталанбас әсер сыйлады. Жан тебірентті. Жаңа күн жақсы жаңалықтарға жол ашсын. Қасиетті жұмада барлық тілектеріңіз қабыл болсын. Эфирде қайта жүздескенше. Şıkarsın sen.